Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер, каналымызға қош келдіңіздер. Әлемде және де Қазақстанда болып жатқан жаңалықтарды алғашқылар қатарында біле отырғаныңыз келсе, арнадағы подписация және де бір ғана лайк түймесін баса кетуді ұмытпаңыздар. Лайк түймесін басқан қолдарыңызды ерт көрмесін ал ендеше бастадым. Алматыда жөндеуге байланысты көше учаскелеріне біраз уақытқа жабылады. Алматы бойындағы көше учаскелеріне орташа жөндеу жүргізуге байланысты қозғалысқа уақытша шектеу енгізіледі деп хабарлайды Ақшамнеус.кз. Бірінші учаска 31 тамызда сағат 23:00-ден 2 қыркүйекте сағат 11:00-ге дейін Сайын даңғылынан Центральный көшесіне дейінгі учаскеде қозғалыс жабылады. Айналма жол дублер бойынша және де Жаужүрек Централная Аққайнар көшелерімен қамтамасыз етіледі. Екінші учаска 1 қыркүйек күні сағат 23:00-ден 11:00-ге дейін, 3 қыркүйекте қозғалыс Центральный көшесінен Махамбет Өтемісұлы көшесіне дейінгі учаскеде жабылады. Айналма жол дублер және де Өтемісұлы орталық солтүстік айналма көшелеріменен қамтамасыз етіледі. 3 учаска 2 қыркүйекте сағат 23:00-ден 11:00-ге дейін, 4 қыркүйекте Өтемісұлы көшесінен Бәйдібек би көшесіне дейінгі учаскеде қозғалыс жабылады. Айналма жол солтүстік айналма Өтемісұлы және де Аршалы көшелеріменен қамтамасыз етіледі. 4-ші учаска 3-ші қыркүйекте сағат 23:00-ден 11:00-ге дейін 5-ші қыркүйекте қозғалыс Бәйдібек би көшесінен солтүстік айналма көшесіне дейінгі учаскеде жабылады. Айналма жол дублер және де солтүстік айналма Тунганская көшелеріменен қамтамасыз етіледі. Бізді тамашалауды жалғастырыңыздар және де бір ғана лайк түймесін басып сау-саламатта болыңыздар.